Осы тұста қыз ұзату тойына қатысты бір сұрағым бар көкейімдегі. Әдетте ата-аналар кім ұзатады деген сауал төңірегінде терең ойланады. Анау әншіні шақырайық десек, ол ажырасқан деседі. Келесі әнші, мәселен, Тамара Асарханын шақырайық десек, оның тағдыры біраз қиындау деген сияқты қылып, әртүрлі енді осындай болжамдар жасап жатады. Қызды ұзататын азаматты біз қалай таңдауымыз керек, неге мән беруіміз керек? Енді дұрыс, өте жақсы сұрақ. Себебі көп адамдардың көкейінде бұлай қойылу керек, оған біздің жауабымыз болу керек. Қазақ өте ырымшыл. Қазақтың қызын ұзататын әнші емес, қазақтың қызын ұзататын жеңгелері, екі жағында тұратын қолтық сүйеген, сол жеңгелер дұрыс болу керек. Ал әнші ол тек қана сол жүрісіне байланысты әнін орындайтын. Ешқандай сырттан келген адам қыз ұзатпайды. Ол тек қана әнін орындап, екі қолын екі жеңгесіне беріп кетеді. Сондықтан қай әншінің әні ұнайды, соны ғана таңдау керек. Әншінің тағдырын емес. Ескендір Зұлқарнайын деген тарихта адам бар. Сол Зұлқарнайын бір күн айтыпты: мен садақа берейін деп едім, бірақ садақаны сауға берейін деп едім депті. Садақаны сауда бер деген сөз бар ғой. Садақаны сауға берейін деп едім. Іздеңдірші депті. Кімді іздейміз дегенде, 4 құбыласы сай, дене бітімі түзу, дені сау, еш басында қайғы жоқ адам іздеңіздерші депті. Сосын бір адам таппаған екен. Сонда Зұлқарнайын айтыпты: ал менше дегенде, ол ойлаған ғой, өзін 4 құбылам сай, әке шешем бар, бәрі жақсы деп. Сонда айтыпты: Ескендір Зұлқарнайын, қателестіңіз, сіздің де бір жағыңыз құлады депті. Анасының өлгенін сөйтіп хабарлаған екен дейді. Жер бетіп су аққалы 18 мың ғаламда адамзат баласында қайғысыз, кемсіз адам болмайды екен. Сондықтан міндетті түрде барлық адамның ол тағдырында бір кем дүниесі бар екен. Ал егер жіпке түсіп инеге шаншып іздейтін болсақ, онда қызыңызды ұзатпай-ақ қоясыз. Себебі екі қолтығын сүйеп тұрған адамның да бір өзінің бір қиындығы бар. Қолтық сүйген адамның ұлы жобасы дұрыс болу керек. Бірінші талап ұрпақ тарата білген адам. Екінші талап ақыл есі, үлкенге құрметі мен кішіге ізеті дұрыс болу керек. Осы ұлы жоба дұрыс болса, қыздың қолтығын сүйете береді. Ал әншіге мән беріп, ол әніне байланысты, сәніне байланысты таңдай береді. Сосын халық арасында таңдау көбейген сайын мінез әртүрлі екенін біледі.